Бұл жүргізуші үшін жол ережесі деген түсінік жоқ секілді. Лексус жүргізушісі басы бұзуға қарсы жолаққа шыққан тәртіп бұзушы басқа көлік жүргізушісінің бейне тіркегішіне түсіп қалған. Жол белгілерінде немесе жол сызбаларында белгіленген талаптарды сақтамаған үшін жүргізушіге әкімшілік хаттама толтырылды. Бұл құқық бұзушылық 3 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салуға кеп соғады. Ал мына автобус жүргізушісі телефонынан көз алмай отыр. Алдымен ол хабарламалар жіберіп, содан кейін көлік жүргізіп келе жатып сөйлесе бастаған. Бұл кезде салонда жолаушылар болған. Көлік құралын жүргізу кезінде телефон пайдаланған үшін жүргізушіге әкімшілік хаттама толтырылды. Алайда жолаушыларға қауіп төндірген үшін тәртіп бұзушы бар болғаны 5 айлық есептік көрсеткіш шамамен 25 000 теңге төлейді. Көпқабатты үйде өрт оқиғасы орын алды. Төтенше жағдайлар департаментінің 101 диспетчерлік пультіне 17-ші шағын аудандағы нөмірі 19-шы көпқабатты тұрғын үйдің пәтерлерінің бірінде өрт шыққан туралы хабарлама түскен. Оқиға орнына өрт сөндіру қызметінің 14 қызметкері мен 4 бірлік техника жұмылдырылды. Оқиға орнында пәтердің ішінде 2 шаршы метр аумақта тұрмыстық заттар жанған. Өрт 08:21-де оқшауланып 08:40-та толығымен сөндірілді. Зардап шеккендер мен қаза болғандар жоқ. Өрттің шығу себебі анықталуда. Ламинаттарды сақтайтын қоймадан өрт шықты. 20 шілде күні кешкі уақытта Дархан базарының аумағындағы қойманы өрт шарпыған. Өрт салдарынан бір жүк көтергіш зақымданған. Жалын 1 сағаттың ішінде сөндірілді. Орналасқан бір қабатта көлемі 120 шаршы метрді құрайтын ламинат сақтайтын қойма ішінде ламинат жанған. Өрт салдарынан бір дана жүк көтергіш зақымданған болатын. Жыл басынан бері Шымкентте 26 көлік өрті орын алған, ал шілде айында 6 жайт тіркелген. Мәселен, шілденің 19 күні Самал шағын ауданындағы Құлымшақ көшесінде Mercedes-Benz көлік өртеніп кеткен. Зардап шеккендер мен қаза болғандар жоқ. 101 қызметіне Шымкент қаласы Тұран ауданы Самал 1 шағын ауданы Құлымшақ көшесі нөмірсіз үйдің қасында автокөлік жанып жатыр деген хабар келіп түсті. Шақырылған орынға жеткен бөлімше Mercedes-Benz A-класс жеңіл автокөлігі толығымен жанғанын анықтады. Өрт 21 сағат 23 минутта оқшауланып, 21 сағат 27 минутта толығымен сөндірілді. Рейд барысында мемлекеттік өрт бақылау инспекторлары автокөлікті өрт сөндіру құралдарының болуын және олардың жұмысқа жарамдылығын тексереді. Өрт сөндірушілер жаздың ыстық күндерінде жарылғыш тез тұтанатын заттарды көлікте тасымалдауға болмайтынын ескертеді. Шымкентте 6 ата-анаға айыппұл салынды. Мегаполистің ювеналды полицейлері жасөспірімдер арасында құқық бұзушылықпен күрес бойынша 3 күндік шараның қорытындысын шығарды. Түнгі патрульдеу барысында тәртіп сақшылары көшеде рұқсат етілмеген уақытта жүрген 178 кәмелетке толмаған баланы анықтады. Олардың ата-аналары жауапқа тартылды. Тағы бір ата-ана баласының түнгі уақытта ойын сауық мекемесінде болғаны үшін 10 000 теңгеден астам әкімшілік айыппұл төледі. Ал мұндай заң бұзушылыққа жол берген кәсіп әкімшісіне 10 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынды. Одан кейін ата ана тарапынан ескертілді ма? Сағат кешкі 11-ден кейін заңды өкілдерінсіз мына кешке жүруге болмайды көшеде. Ескертілді ма, білесіздер ма? Ескертілген мектепте қолхат берді саған. Қолхат қойдыңыздар ма? Не себеп тұрсыздар түнгі уақытта? Келін қайынатасының атына несие алып ақшаны иемденген. Шымкент полициясына Абай ауданының тұрғыны жүгінген. Белгісіз біреулер оның атына несие рәсімдеген. Ол несие жайлы төлем туралы хабарлама келгенде кездейсоқ білген. Полиция оның отбасы мүшелерінен сұхбат алып, оның смартфонын қайда және қай уақытта тастайтынын, жеке деректерін кімге айтқанын және ақша аударымдарын тексерген. Нәтижесінде күдікті анықталды. Ол оның келіні болып шықты. Қайынатасы оның ісінен хабардар екенін білген келін Түркістан облысындағы туыстарына кетіп қалған. Келін күйеуінің қарт әкесінің телефонында жасырын түрде интернет банкингті пайдаланғаны белгілі болды. Әйел бірнеше айға тауар сатып алу үшін туысының атына жалпы сомасы 750 000 теңгеге екі несие рәсімдеген. Кейін қолма қол ақшаға айналдырып өз шотына аударған. Күдіктіге қатысты ешқайда кетпеу туралы жазбаша міндеттеме түріндегі бұлтартпау шарасы таңдалды. Қазір тергеу амалдары жүргізілуде. Жиырмасыншы шілдеде ұлттық қауіпсіздік комитеті қазақстандық мұнай өнімдерін шетелге оның ішінде теңіз арқылы заңсыз экспорттау арнасының жолын кесті. Қазіргі уақытта Астана, Шымкент қалаларында сондай ақ Түркістан және Маңғыстау облыстарында жедел тергеу шаралары жүргізілуде.